Сәлеметсіздер ма? Бүгін біздің тақырыбымыз рахит ауруын диагностикалау, емдеу, алдын алу шараларын құрастыру. Сабақтың мақсаты – рахит ауруын диагностикалау, емдеу, жолдарын анықтау. Сабақтың нәтижесі – төл ауруларын диагностикалау және терапиясын жүргізу. Нені білуіміз керек? Бірінші. Рахит ауруын пайда болу себептерін, дамуын білуіміз керек. Аурудың пайда болу себептерін, дамуын, клиникалық белгілерін және емін алдын алу шараларын білуіміз керек. Алау критерийлері. Рахит ауруын анықтамасын, себептерін, дамуын білген студент үш қанағаттандырлық баға алады. Рахит ауруын анықтамасын, себептерін, дамуын, клиникалық белгілерін білген студент 4 жақсы деп бағаланады. Рахит ауруын анықтамасын, себептерін, дамуын, клиникалық белгілерін, емін, алдын алу шараларын білген студент 5 өте жақсы деп бағаланады. Рахит немесе мешел деп айтамыз. Рахит дегеніміз Д витамин мен кальций фосфордың алмасуының дұрыс болмауы салдарынан сүйектің құрылымының және организмнің тіршілікке қажетті қызметтерінің терең бұзылуымен сипатталатын жас сөлдердің созылмалы ауру. Ауру бір жасқа дейінгі қозларда, лақтарда, күшіктерде, құлындарда, бұзауларда, әсіресе жиі торайларда кездеседі. Ал жабайы малдар табиғи жағдайда бұл аурумен ауырмайды. Рахиттің этиологиясы. Негізгі себебі төлдің дұрыс азықтандырмау және далаға шығарып жүргізу жағдайында көңіл бөлмеу. Мал азығында кальций мен фосфор жеткілікті түрде болып қана қоймай, олардың өзара қарым-қатынасы да дұрыс болу керек. Ауру әсіресе азықта кальций аз болып, фосфор көп болғанда жиі кездеседі. Малды дұрыс күтпеу, таза санитарлық жағдай жасамау, бірыңғай азықтандыру себептері болады. Құрметті студенттер, мына суреттерге қарап, ойланып, жауабын дәптерге жазайық. Сұрақ: неге жабайы жануарлар табиғи жағдайда рахит аурумен ауырмайды? Рахит ауруының дамуы. Кальциферол, кальцийдің ішек арқылы организмге сіңуі және сүйектегі қорының босап шығаруына өз әсерін тигізеді. Жас төлдердің организмінде ауру басталғаннан кейін көп кешікпей-ақ мешелге тән аурудың белгілері байқау болады. Ол сүйектің шеміршіктенуі, сүйектің өсу зонасында көптеген ұсақ қан тамырларының жаңадан пайда болуы. Сүйек пен шеміршектің арасында бөлігінен білінбей кетуі, сүйектегі минералды тұздардың азаюы. Патологиялық анатомиялық өзгерістер. Ауру малдың сүйектері жұмсақ, сынғыш келеді. Аурудың ауыр дамыған түрлерінде сүйекті пышақ пен оңай кесуге болады. Жілік сүйектердің бастары үлкейген, қабырғалардың орта тұсында ойылған жерлерінде кездеседі. Сүйектің тығыз жерлері жіңішкерген, май орналасқан қуысы кенеп, ұзара түскен. Рахит аурудың симптомдары. Ауру бұзаулардың тәбетін ашарлайды. Алдыңғы қарыншақтардың жиырлу әлсірейді. Тәбеті бұзылады. Себебі олар төсенішті, қасындағы малдың жүнін, топырақты жейді, көннің тұнбасын ішеді. Осыдан олардың қары мен шектерін қорыту процесі бұзылады. Төлдің бойы өспейді, жақсы өсіп келе жатқан торайлардың бұлшық еттері тартылып, селкілдеп тұншығу мүмкін. Сүйек пен ет жүйесінің ауырғандығы байқалады. Торайлар жер бауырлап,
қозғалады, орындарынан әрең тұрады, көбіне жатады. Кейін аяқ сүйектерін қисайғанын көреміз. Етті студенттер, ұсынылып отырған бей жазбада күшіктің есі анамнез беріп тұр. Анамнез дегеніміз ол ауру жануарлар туралы мәлімет. Сонымен күшіктің есінің айту бойынша күшіктің лақап атты Шерри. Ауырғанына 5 күн болыпты. Жағдайы нашар. Бірінші күннен бастап бір аяғы ауырған. Содан кейін екінші аяғы ауырыпты. Қазіргі кезде дізелеп жүруді бастапты. Оған бірінші күннен бастап балық майын, кальций, витаминдер беріпті. Шерридің тәбеті жақсы. Күшіктің рационы. Ет, сүт, балық майы, айран, әр түрлі ботқалар және су беріп тұрады екен. Мационға шығып тұрыпты. Күшіктің есінің айтуы бойынша ветеринарға апарып, зерттеп, диагноз қойып, емдеу шараларын тағайындайды деп ойлаймын, деді күшіктің есі. Енді, құрметті студенттер, бей жазбаға көңіл аударайық. Онда күшік Шерри рахит ауруының нақты белгісі бар. Ол күшіктің табаны бүгілген, аяғы басамайды. Құрметті студенттер, іздену және өзіндік жұмысты нығайту үшін сіздерге тапсырма. YouTube сайтынан күшіктердің рахит ауруының жазылу туралы жазу және көру. Мына сұрақтарға жауап беруіңізді сұраймын. Бірінші сұрақ. Емдеу үшін қандай дәрі дәрмектерді қолданады? Күшіктерге дәрі дәрмектерді тәулігіне неше рет береді? Және қанша күн емдейді? Мешел ауруының өтуі. Бұл ауру созылмалы түрде өтеді. Рахит ауруының емдеу шаралары. Рахит ауруын емдегенде, емдеу жан жақты жүргізілу керек. Ауру малдарға кен, жары, құрғақ, жақсы желдеткіш бар, қалың құрғақ төсеніші бар, бөлме керек. Ол әсіресе күн көзінен ашық, күні дала, да таза ауада жүру керек. Зат алмасу жеңіл протеин, минералды заттар мен микроэлементтерге бай азықтармен көріктендірілу керек. Ылғалды, көк шөп, витаминге бай жоңышқа, шөптің ұны, сүт, көк сүт, қызыл сәбі, сұлы, не арпа ұны, құрама жем, сондай азықтарды беру керек. Сонымен қоса минералды заттар беруіміз керек. Негізінен витаминдерді кальфасет, элевит ретінде беруге болады. Сақтандыру шаралары. Жалпы және әдейі арналған сақтық шараларын қолданған жөн. Ең бастысы, жақсы тұқымды, малды өсіріп, олардың азық мөлшерінде белокты, витаминді, азықтарын буаз аналық малды күтімінен дұрыс болуын қадағалау керек. Құрметті студенттер, сіздерге арнайы логикалық ойлау қабілеттерін дамыту мақсатында ойлан деген слайд дайындадым. Бұл слайдта 3 сурет қойдым. Әр сүреттің жанында сұрақ тұр.
Үш сұрақтың бір сұрағы құпия. Ойланып, жауабын дәптерге жазыңыз. Құрметті студенттер, сіздерге теориялық білімдерін тереңдету мақсатында кесте дайындадым. Ол кесте үш бөлімнен тұрады. Аурудың анықтамасы, аурудың симптомдары және аурудың емі. Осы кестені толтыруыңызды сұраймын. Құрметті студенттер, мына сұрақтарға жауап беруіңізді сұраймын. Төлдердегі рахит ауруының себептері, рахит ауруының дамуы, оның симптомдары, төлдердегі рахит ауруын анықтау, төлдердің рахит ауруына қарсы емі, төлдерде Д витамин тапшылығымен күресу шаралары. Құрметті студенттер, бүгінгі бейжазба сабақтан бағыт бағдар алдыңдар ма? Барлығы түсінікті болды ма? Берілген тапсырмалардың бәрі орындай алдық па? Сабақ барысында қиыншылықтар болды ма? Егер болса, қандай қиындық туды және неге? Құрметті студенттер, бүгін мен өте қысқа рахит ауруының пайда болу себептерін, дамуын, клиникалық белгілерін, емін, алдын алу шаралары туралы баяндадым. Сабақ аяқталды. Рахмет, сау болыңдар.